Қошы қаласындағы 7 мектеп 5 мыңға жуық оқушыны жазғы каникул кезінде демалыспен қамтымақ. Шаһарға жұмыс сапары кезінде облыс әкімі Марат Ахметжанов оқушыларды халықаралық балаларды қорғау күнімен құттықтады. Аймақ басшысы жазғы лагердің мектептегі асхананың жұмысымен танысты. Робототехника және 9 құмалақ кабинеттерін де аралады. Облыс әкімі Марат Ахметжанов кез келген салада балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге ерекше басымдылық берілуі қажет екенін қадап айтты. Қошы қаласындағы мектептерде 10,5 мыңнан астам бала оқиды. Халықаралық балаларды қорғау күніне және жазғы демалыстың басталуына арналған мерекелік шара шаһардағы IT мектеп лицейінде өтті. Маусымның бірінде бастау алған жазғы лагерь 2024 бағдарламасының ауқымы кең. Ол ең алдымен оқушылар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру, олардың шығармашылық пен еңбекке қабілеттілігін дамыту, спортпен шұғылдануға таза ауада серуендеуге баулу. Бұдан бөлек көп балалы және аз қамтылған отбасының балаларына көмек көрсетуге де басымдық беріледі. Жалпы мектебіміз 2022 жылы ашылған. Мектеп 2 ауысымды аралас мектеп. Жалпы 2560 оқушы бүгінгі таңда білім алуда. Биылғы оқу жылында 67 түлегімізді ұшырғалы отырмыз. Енді жазғы уақытында қазір 3 сезонды қамтып отырмыз. 3 сезонды жазғы уақытында балалармен жазғы уақытын дұрыс ұйымдастыру мақсатында ұйымдастыру қалалық іс-шараларға қатысу, мектепшілік іс-шараларға қатысу. Біздің бағдарламаға сәйкес, концепцияға, балажан концепциясына сәйкес мұғалімдеріміз осы жұмыспен жоспарға сәйкес атқарады осы жұмыстарын. Шаһарда қауіпсіз ортаны құруға қатысты өзекті мәселелерді шешу үшін жұмысты күшейту қажет. Жол қозғалысын реттеу, көшелерді жарықпен қамту, медициналық көмек көрсету мәселелеріне басымдық берілуі шарт. Аймақ басшысы осындай міндет жүктеді. Балалардың қауіпсіздігі ерекше назарда болуы тиіс, деді облыс әкімі. Мектеп лицейінің күзет бекетінде Марат Ахметжанов бейнебақылау жүйесінің жұмысын бақылап көрді. Дабыл батырмасын басқан кездегі тәртіп сақшыларының әрекетін де тексерді. Полиция қызметкерлері мектеп ауласына санаулы минутта жетті. Облыс әкімі балаларды мерекемен құттықтап, алдағы демалыстарына сәттілік тіледі. Мен 7-ші сынып оқушысымын. Мен осы мектепте уже 2 жыл оқып жүрмін. Осы мектеп маған қатты ұнайды. Ол кен, жарық және де әдемі. Оқушыларға көп нәрсе жасалған. Және де мына жақта көп кружоктар бар. Яғни домбыра, волейбол, баскетбол, шахматы деген көп бар. Домбыра маған қатты ұнайды, ода көп нәрсе үйретеді, және де ол біздің қазақтың дәстүрі, ол ең басты. Нағыз қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген халық. Жаппай оқыту қоры бойынша Қосшы қаласы мектептерінің 100-ден астам оқушысына сауықтыру лагерлерінде демалыс ұйымдастырылмақ. Оған 8 миллион теңге қарастырылған. Жазғы уақытта қосымша білім беру ұйымдарында үйірмелер жұмысын жалғастырады. Сондай-ақ мектептер мен дебаттар клубтарының белсенділеріне, спортшылар мен мектепішілік есепте тұрған балалар үшін қала сыртындағы Звездный Бурабай, Жұлдыз және Балдаурен Балхаш сауықтыру лагерлеріне демалыстар ұйымдастырылады. Самал Ысқақова, Эльмира Оспанова, Жүрсін Өмірзақ, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше, ақпарат.